Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Әдеттегідей алдымен аңдатпаға назар салайық. 1 сәуірден бастап 691 регрессшіге 60 миллион теңге көлеміндегі өтемақы төленетін болады. Бұрынғы кеншілерге бұл қаражатты өтеуді сақтандыру компаниясы емес, ArcelorMittal компаниясы өз мойнына алып отыр. Мемлекеттік бюджеттегі қаржыны жымқырғандардың ізі кесілді. Қазынаға қол сұққандарға қандай жаза беріледі? Сәлден соң. Облыстық түзеу мекемелерінде жазасын өтеушілер кәсіпкерлікпен айналысуда. Бұл мақсатта 2015 жылы 91,3 миллион теңге бөлініп, 115 сотталған тұлға жұмысқа орналастырылған. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Бүгіннен бастап 691 регрессшіге 60 миллион теңге көлеміндегі өтемақы төленетін болады. Бір жылға созылған өтемақы дауы облыс басшылығының араласуымен нәтижелі аяқталды. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың мамыр айынан бастап сақтандыру заңнамасына енгізілген өзгерістер бұрынғы кеншілерді өтемақысыз қалдырған болатын. Енді қаржылық төлемді ArcelorMittal компаниясының өзі жүзеге асырмақ. Тақырыпты тілші тарқатады. Регрессшілдердің атынан бүгінгі жиынға Владимир Грачев қатысты. Бұрынғы кенші өндірісте жүріп, денсаулығына зақым келтірген. 96 жылдан бастап еңбекке жарамсыз болған Владимир өтемақы төленетіні туралы хабарды естігенде ерекше қуандым дейді. Честно говоря, шынын айтсақ, иә, біз күттік, бірақ өте көп күттік. Себебі бұл заңға қарсы ғой. Заңда жұмыс берушінің өтемақы төлеуге міндетті екені нақты әрі анық жазылған. Ал бұлар болса созып жүріп алды. Бірінші кезекте өтемақымыздың төленетініне қуаныштымыз әрине. Ал сақтандыру компаниясымен өздері есеп айырылса жатар. Көпшілік болып осы мәселені көтермесек, өтемақымызды әлі қанша уақыт тосатынымыз белгісіз болар еді. Дегенмен де шешілмеген басқа да жайттар бар. Қазір зейнет жасына шыққаннан кейін өтемақы төленбейді. Міне, қазірдің өзінде 6 адам өтемақы қағылды. Алайда денсаулықтарын жер астында қалдырғандардың мәселесі бұнымен бітпейді. Зейнет жасына жеткеннен кейін регрессшілдерге өтемақы төленбейді екен. Бір жылға созылған түйінді мәселенің басы азуын айға білеген арселар мен сақтандырушылардың арасында үлкен дауға айналған. Бұрындары аталмыш компания сақтандырушылармен келісім шартқа отырып, регрессшілдердің өтемақысына ақша аударып отырған. Алайда 2015 жылғы 10 мамырдағы заңнамаға енгізілген өзгерісте өндірісте жүріп жарақат алғандарға өтемақыны сақтандырушы емес жұмыс беруші төлейді делінген. Содан бері 700-ге жуық кеншіге өтемақы төлеу тоқтатылған. Мен өтемақылардың барлығында сақтандыру компаниясы төлейді деген ойдамын. Алайда біз өзімізге осы жауапкершілікті жүктеп 60 миллионды төлейтін болдық. Ол 1 сәуірден басталады. Ал зейнетке шыққан регрессшілерге өтемақы төлеу мәселесі әзірге шешімін тапқан жоқ. Себебі бұның заңнамалық жағында ескеру қажет. Сондай-ақ Сұрайжет Гохоштың айтуынша, Арселар мен сақтандыру компаниясы арасындағы дау әлі біткен жоқ. Ал 5%-дан 29%-ға дейін кәсіпорында өндірістік орындарда еңбек қабілеттілігін жоғалтқан 691 адам бір жылға жуық төлемақыларын ала алмай келді. Өткен жылдың 90 айында облыс әкімшілігі ғимаратының алдында регрессшілдер өз талаптарын алға тартқан акция ұйымдастырған болатын. Бұл мәселе бойынша Қарағанды облысы прокуратурасы ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына еңбек құқығын қорғау бойынша заңнаманың өрескел бұзылғандығы туралы ресми хат жолдаған. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағанды аймағында жаңа 8 бизнес жоба жүзеге аспақ. Облыс әкімдігінің үйлестіру кеңесінде индустриалды инновациялық бағдарламаларды дамыту шаралары қарастырылды. Онда кәсіпкерлік, ауыл шаруашылық, мектепке дейінгі білім беру, қонақ үй қызметі, металл өңдеу, киім өндірістік жобаларын ұсынды. Тақырыпты тілші жалғастырсын. Қолдауға ие болған жобаларға кәсіпкерлер 150 миллион теңгенің көлемінде инвестиция салмақ. Шара аясында 400 жұмыс орын сақталып, 47 адамға жұмыс орын табылады деп жоспарлануда. Ұсынылған бағдарламалардың ішінде ең ерекшесі киімдердің тігістерсіз қолданысқа енгізілуі. Панов және К компаниясына айналдыра тігетін автоматты құрылғыны сатып алу үшін мемлекеттен субсидия берілетін болды. Ал облыс әкімінің орынбасары Әнуар Ахметжанов кәсіпкерге цехтің іші кең болатындай ғимарат жалдауға кеңес берді. Көріңіздерші, жоба жұмысына лайықты цехтің іші кең болу керек. Біздің балансқа жататын орындар бар ғой, жеткілікті соның бірін алып мүмкіндігінше пайдаланыңыздар. Киім өнеркәсібі жеңіл және спорттық киімдер шығаруды жоспарлауда. Ал шикізат Польша, Италия, Түркиядан жеткізіледі. Кәсіпорын директоры Юрий Панов отандық бизнесті дамытуды мақсат тұтып отыр. 2015 жылғы белгіленген мөлшер бойынша жоба құны 29 миллион теңгені құрайды. Орташа жалақы 50 мың теңге көлемінде. Әзірге компанияда 3 адам тіркелген. Күніне 200 өнім шығарамыз деп отырмыз.
Сонымен қатар Балқаштан фитнес орталығы ашу, Березники санаторий модернизациялау, турист қонағының жылыту қазандығын жөндеу және Аяла балабақшасын қолданысқа беру сияқты жобалары бар. Балалар бақшасы Күнгей ықшамауданында 50 балаға есептелген. Сондай-ақ сурет кәсіпорны бұған дейін грант иеленген. Шеберхана түрлі картина суреттер салып, сатумен айналысады. Алайда олар бөлінген қарызын игере алмай, бизнестік жоспарлар жүзеге аспаған. Кеңес мүшелері тағы да бір рет мүмкіндік беру қажет десе, Әнуар Ахметжанов әріптестеріне бір-бір суреттен сатып алыңыздар деп ұсыныс айтты. Жаңабек Нарф, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. 2015 жылы облысымызда бюджеттен 108 миллион теңге көлеміндегі қаржы жымқырылғаны анықталған. Мемлекеттік мекемелерде жұмысқа әрекеттерін жүзеге асырып, кінәлі деп танылғандар бас бостандықтарынан айырылды. Қазынадан қаржы ұрлағандар арасында мектеп директоры, жауапкершілігі шектеулі серіктестіктер мен компания басшылары бар. Өткен жылы Қарағанды облысының бюджеттік қаржыны жымқыру бойынша 104 қылмыстық іс тіркеуге алынған. Оның ішінде мемлекеттік сатып алуларды жүзеге асырған 60 істің жедел із кесу барысында 22-сі анықталған. 55 қылмыстық іс сотқа жіберілсе, негізсіз себеппен 26 іс тоқтатылған. Жыл бойына 108 миллион теңге көлемінде бюджетке залал келтірілген анықталып, 53 миллион теңге қайтарылған. Ал мүлікті тәркілеудің құны 20 миллион теңгеге дейін жеткен. Сомасы 28 миллионнан астам теңге болатын 43 мемлекеттік мекемеден бюджеттік қаржын жымқырған қылмыстық топпен басқа да азаматтардың әрекетіне тосқауыл қойылды. Кінәлілер түрлі жаза бойынша бас бостандығынан айырылды. Ал мемлекетке қарасты ұлттық компаниялар мен холдингтер акционерлік қоғамдарда да дәл осындай 22 құқық бұзушылық орын алған. Олардың 18 ұлттық компаниялар, төртеуі даму институттарына тиесілі. Бұлардың бесеуі сотқа жіберілген. Бюджетке 109 миллион теңге шығын келтірілсе, бүгінде оның 106 миллионы мемлекетке өтелген. Тергеу барысында 4 миллион теңге ұрлау фактісі бойынша Қазмұнайгаз жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен ұрланған сома қайтарылды. Ал даму қорымен берілген 32 миллион теңгені діттелген мақсатқа жұмсамаған Народная шағын несие беру ұйымының директорына қатысты қылмыстық іске 23 миллион теңге шығынды өтеу жазасы бекітілген. Нақты бір мақсатқа лайықталған бюджеттік қаржы мемлекеттік бағдарламаға сай беріледі. 2015 жылы облысымызда ұлттық қордан екінші деңгейлі банктер мен тауарлар айналымымен бизнесті дамытуға 36 нысанға 2,5 миллиард теңге үлестірілді. Ал Нұрлы жол бағдарламасы бойынша 15 жобаны іске асыруға 17 миллиард теңге бөлінді. Қарағанды облыстық мемлекеттік кірістер департаменті экономикалық тергеу қызметінің мәліметінше, қылмыстардың басым көпшілігі құрылыс саласында орын алатын көрінеді. Сонымен қатар мемлекеттік сатып алудағы келісім шарт жасасу барысында зейнетақымен қамту және несие беру саласында да қаржы жымқыру фактілері жиі тіркелген. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзіліске кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Қаламыздағы әлем сауда үйін тонағандар мекемедегі бейне камераға түсіп қалған. Куәгерлердің айтуынша, қылмыскерлер арнайы бір түсті киімде болған. Естеріңізге сала кетер болсақ, 28 наурыз күні кешкілік уақытта белгісіз тұлғалар сауда орталығына кіріп, 10 сауда бөлімінен алтын бұйымдар мен парфюмерлік өнімдерін ұрлап кеткен болатын. Қылмыскерлер мекеменің кірер есігін бұзып кірген. Бейне жазбаға қарағанда ұрлықшылар өз істерін асықпай тындырған. Әр сауда орнының шығыны қазір 20-25 миллион теңгені құрап отыр. Кәсіпкерлер өз кезегінде шығынды дәлелдейтін құжаттарын реттестіріп жатыр. Ішкі істер департаменті болса, әзірге аталмыш факт бойынша қосымша ақпарат беруден бас тартып отыр. Ең қызықтысы, осы жылдың 3 наурызында ғана жұмысқа тұрған күзетші де қылмыскерлермен қоса із-түссіз жоғалған. Қауіпсіздік қызметінің басшысы болса, із-түссіз кеткен жұмыскеріне жақсы мінездеме береді. Түзеу мекемесінде жазасын өтеп жатқандар кәсіппен айналысуда. Долинка кентінде орналасқан АК-15-6 түзеу мекемесінде сотталғандар дайындаған өнімдер көрмесі ұйымдастырылды. Олардың ішінде көзге түскені жууға, тазалауға арналған зарарсыздандырылған құралдар болды. Бұның барлығында олар өз қолдарымен жасаған.
Септолин Плюс и Септолин Форт. Это дезинфицирующие средства. Здесь представлены концентраты, вот 5 литров. Ну, разводится этот концентрат на 50 литров воды. Аяғын шалыс басып, жаза арқалағандар тіпті құрылыс материалдарын жасап, жиһаз жинақтап қана қоймай, ірі өндірістік базамен де жұмыс жасауда. Түрмеде шағын бизнес ашуға жергілікті жеке кәсіпкерлер мұрындық болыпты. Мекеме басшылығы болашақта сотталғандар да кәсіппен айналыса алатынын айтады. Зарарсыздандырылған жуғыш құралдарына ұқсас өнертабыс көзі Қазақстанда жоқ дейді сотталғандар. Сондықтан да жуу құралдарын шығару туралы ой өткен жылы туындаған. Бүгінде олар мемлекеттік тендер арқылы түсетін 3,5 миллион теңгенің тапсырысын орындап та үлгерген. Әрі олар өндірістік зонада да жұмыс жасайды. Бұл жерде 50-ге тарта адам еңбекпен қамтамасыз етілген. Бұл жерде шығарылатын өнімдерде әртүрлі жол белгілері мен қоршаулардан бастап, қоқыс жинауға арналған контейнерлер, балаларға арналған алтыбақандар, ауыл шаруашылығы техникасына қажетті қосалқы бөлшектерді де және басқа да тұрмысқа қажетті бұйымдар жасалынады. Өткен жылы 115 миллион теңгенің өнімін жасаған. Биылғы жылы да өнімдерге сұраныс жоғары. Бұл жерде әрбір адам 20-30 мың теңге көлемінде ақша табады. Бұл қаражатпен олар өздерінің сот шығындарын өтейді. Бизнеспен темір қоршаудың ішінде де айналысуға болады. Бұны Артем Забара дәлелдеп берді. Ол есірткі саудалаған үшін бірнеше жылға бас бостандығынан айырылған. Қазір жасы 34-те. Түзеу мекемесінің қабырғасында 3,5 жылға жуық уақытын өткізген. Тағы да 8 жылы бар. Айтуынша, өз кінәсін түсініп, өмірді жаңадан бастағысы келген. Сондықтан да бизнес ашамын деп шешкен. Жиһаз жасау саласы бойынша Артемның тәжірибесі мол. Бұрындары да дәл осы іспен айналысқан. Түрмеде өз ісін ашуға бел буған ол жеке кәсіпкер болып тіркеліп, биылғы жылы АК-159-7 түзеу мекемесінің аумағында корпустық жиһаз шығару цехын ашты. Сөйтіп тапсырыс берушілермен келісім шартқа отырды. Здесь рабочие места. Бұл жердегі жұмыс орындары сот шығындарын өтеуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ бала шағаларына да көмектеседі. Өз қажеттіліктеріне де жаратады. Түзеу мекемесінде бұдан бөлек бірнеше жеке кәсіпорын жұмыс істейді. Шеберлер ағаштан ою ойып, түрлі бұйымдар жасайды. Қажетті киім кешектерді де өздері тігіп алады. Тағы бір қызығы, жабық мекеменің ішінде үй қояны да өсіріліп жатыр. Пеликан тұқымдас қоянның бастапқыда мұнда бірнеше ғана әкелінген. Күтімі жақсы болса, олар жылдам көбейеді екен. Қоянға қараушылардың айтуынша, олар өсіп жетілгенде 5 келіге дейін ет береді. Сондай ақ түзеу мекемелерінде нан өнімдерін жасайтын цехта жазасын өтеушілер де жұмыс істейді. Айтуларынша, түрмеде уақыт өтпей қояды екен. Сондықтан да наубайхана ашылатынын естігенде өздері жұмысқа сұранған. Ал кәсіпорындардың барлығы да облыстық прокуратураның қолдауымен жүзеге асырылуда. Жаңа өзіңіздер көргендей осы мекеменің ішінде кішігірім кәсіпорын ашып жатырмыз. Ол жаңағы ип ушаков деген, ол судья пробация сотталғаны учетта тұрады. Сол жаңағы кішігірім сосын тігу цехі бар. Бұның барлығы жаңағы айтып кеткендей сотталғандар өзі жұмысымен өзі сүйі жоғы тұрғанын көрсетіп, тезірек босап шығу, ағай қоғамға дұрыс адам, дұрыс жолға түспеген адам жасалды. Бүгінде түзеу мекемелерінде 15 жаңа кәсіпорын ашылған, оларға 90 миллион теңгеге жуық инвестиция тартылған. 100-ге жуық адам жұмыспен қамтамасыз етілген. Жазасын өтеушілер жасаған бұйымдар қазір еліміз бойынша үлкен сұранысқа ие. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, енді дәріханалардағы барлық дәрі-дәрмектер дәрігер тағайындаған рецепттер бойынша ғана берілетін болады. Фармацевттер мен медицина мамандары бұл бастаманы қолдап отыр. Мамандардың айтуынша, адамдардың өзін-өзі емдеу процесінің нәтижесі өлімге дейін апармақ. Сондықтан да дәрумендер енді тек ақ халаттылардың ғана тағайындауымен босатылады. Денсаулық сақтау кодексінде көптеген дәрумендер дәрігердің тағайындауы бойынша берілетіні белгілі. Соңғы 2 жыл ішінде шағын және орта кәсіпкерлікті тексеруге тыйым салынған. Алайда басшылық өкілдері биылғы жылдан бастап тәртіпті қалпына келтірмекші. Осыған орай жоспарлы және жоспардан тыс тексерістер нәтижесінде барлық дәріханалардың заңнамалық талаптарды сақтай бермейтіндері анықталды. Облыстық медициналық және фармацевтикалық қызметті бақылау комитетінің басшысы Қайыржан Мәбиевтің айтуынша,
өзін-өзі емдеушілік өлімге дейін апарат. Только за последний 15 год. Өткен жылы 800-ге жуық адам өзін-өзі емдеумен айналысып, ақыр сонда жергілікті ауруханаларға түскен. Бұл адамдарға дәрігерлер көмектесе алмаған. Себебі олардың дәрумендерге деген сезімталдығы жоғалған. Бүгінгі таңда көптеген тұрғындар ауыра қалса, бірден дәрігер мамандарға емес, дәріханадағы таныстарының көмегіне жүгінеді. Енді бұдан былай мұндай өрескел заң бұзушылыққа жол берілмейтін болады. Бұған жауапты комитет басшылары дәріханаларды өз бақылауларына алады. Егер де дәрі-дәрмек дәрігердің тағайындауы бойынша емес, ағайыншылыққа салынып сатылып жатса, дәріхана басшылығы 100 айлық есептік көрсеткіште айыппұл төлейтін болады. Ал дәрігерлердің тағайындауынсыз босатылатын дәрумендер бар, бірақ олардың құрамында белсенді химиялық қосылыстар жоқ, және олар қандай да бір жанама әсер етпейді. Анальгин, цитрамон және ыстық түсіретін дәрілер ас қорытуға көмектесетіндер рұқсатсыз, рецептсіз беріледі. Көптеген қарағандылықтар кез келген дәрумендер мен әсері күшті дәрілерді ешбір рецептсіз сатып алуға үйренген. Бұл туралы қалалықтардың қандай пікірде екенін өздерінен сұрап білдік. Вообще, как бы это правильно, но просто порядок пускай наведут в больницу сначала, там очереди бешеные. Без рецепта врача продавать не будут, как вы считаете? Ну и хорошо, ну и не но надо. Но если вот вы не будете по больницам, вы говорите? Я сама себя лечу. Все. Дәрігер тағайындауы бойынша берілген рецептті емделуші бір жыл бойы пайдалана алады. Егер де олар психотропты және күшті әсер беруші құралдар болса, онда рецепт тағайындалған парақша фармацевтте қалады. Ал ұстама ауруымен ауыратындарға жедел жәрдем көмегін шақыруға қажет. Ауруды дұрыс диагностикалау үшін бұл өте тиімді. Себебі емделуші ұзақ уақыт бойы өзін-өзі емдеумен айналса, ауруды одан сайын өршіктеп түспек. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. 20-шы мәрте ұйымдастырылып отырған «Жас қанат» байқауының алғашқы туры өтті. Биылғы өнер додасына отандық эстрада жұлдыздары төрелік етеді. Кеше Ерлан Көкеев, Роман Ким, Юлия Штыкова мен Жанна Убакирова бастаған танымал әншілер баспасөз конференциясын өткізді. Баспасөз конференциясында «Жас қанат» байқауының алғашқы жеңімпаздарының бірі эстрада жұлдызы танымал композитор Ерлан Көкеев те болды. Жиын барысында аталмыш конкурстың құрылу тарихы айтылды. Бүгінде елімізге танымал жұлдыздар «Жас қанат» байқауы олардың таланттарын шыңдап, өнер әлеміне қадам басуларына үлкен ықпал еткенін айтады. Менің жастық шағым осы қалада өтті. Осы қалаға келіп, бала кезімді еске алып, бір қуанышты сезімде отырмын. Бүгінгі байқауға қатысушылардың бәрі биіктен көрінгенін қалаймын. Өйткені Қарағанды облысында талантты жастар көп. Байқаудың алғашқы кезеңін шымылдығын ашу мәртебесі 20 жастағы Назира Әлиеваға бұйырды. Ол Қаражар қаласының намысын арқалап келген. Назира сайыстың бірінші бөліміне Айдана Меденованың «Алға» атты әнін шырқамақ. Осы 20 жылдық «Жас қанат» байқауына мен қатысайын деп тұрмын қазір. Ол бірінші номер болып шығам қазір. Әрине шамалы қобалжып тұрмын. Өзім музыкалық білім бітірдім. Қазіргі таңда Қаражал қаласының үшінші мектепте мұғалім болып жұмыс істеймін. Осы конкурсқа қатысып. Байқаудың алғашқы бөлімінде үміткерлер патриоттық әндер орындады. Ал екінші тур еркін тақырыпта. Жарыс бағдарламасы бірнеше күнге созылады. Осы аралықта аймағымыздың үздік орындаушысы мен қатар үздік жүргізушісі де анықталады. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақ журналистикасының сардары сатирик марқұм Мартбек Тоқмырзаны қарағандылықтар күлкі күніне орай еске алды. Жайық Бектұров атындағы кітапхана ұжымы ұлт жанашырының туысқандары мен әріптестерін шақырып әдемі кеш өткізді. Кітапхана ішіндегі Бота жастар интеллектуалды орталығына 20 жыл толды. Осы орталықтың алғашқы ұйымдастырушыларының бірі де осы Мартбек Мекентайұлы болатын. Мартбек аға республикалық ақпарат құралдарында біраз жыл еңбек еткен. Одан кейін Қазақстан Қарағанды телеарнасында көптеген тың бағдарламаларды ашып, көпшіліктің көкейіндегі мәселелерді қозғаған. Сонымен қатар Евней Бөкетов атындағы мемлекеттік университетте ұстаздық еткен. Бүгінде орта буын тілшілер қауымы Мартбек Мекентайұлын өзіне үлгі тұтады. Ұлт арысының әріптестері мен туысқандары және шәкірттері сағынышқа толы естеліктермен бөлісті. Алла сүйікті құлына өлшеулі ғұмыр берген, сол өлшеулі ғұмырында артынан жақсы ұрпақ қалдырды, Аллаға шүкір. Жақсы шәкірттер қалдырды, жақсы адамдармен бірге жұмыс істес болды. Біраз жыл өтсе де міне жыл сайын еске алу кештері өткізіліп жатыр. Жақсы азаматтар бірігіп кітабын шығарып жатыр.
Кеш барысында сатириктің шығармалары оқылып, және телевизиялық бағдарламалары көрсетілді. Салтанат шараға жиналған ақындар мен өнерпаздар қайраткер тұлғаның құрметіне өз өнерлерін көрсетті. Кітапхана мұражайында бұған дейін Мартбек Тоқмырзаға арналған бұрыш ашылған. Шара аясында белгіленген бұрышта автордың кітаптары, тұтынған бұйымдары қайта толықтырылыпты. Отанның құрылымында бір қазына деген әдеби салонымыз бар. Бұл қазына әдеби салонының бірнеше бағыты бар. Проза, поэзия дейміз, сатира. Сол сатираны жалпы осы қазынаны қазына болу үшін жастарды тартып, жастарға осында өзінің білгенін бәрін аямай жастарға беріп, осы біздің Мартбек. Кітапханадағы кешке жиналғандар Мартбек аға арқылы рухани кештің куәсі болды. Алдағы уақытта кітапхана жанындағы Бота клубының 20 жылдық мерейтойы аталып өтпек. Мұндағы барлық жиындарда Мартбек Тоқмырзаның есімі де еске алынады, дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Апта соңына келген айшықты ақпараттарымыз осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.